Төрттүлүккө 2-5 алуу науканы басталып кетти. Каркынды жумуш Магжан Жумабаев ауданынын Полудин ауылында да жүрүп жатыр. Элди мекен тургундарынын барлыгы дээрлик мал устайт. Наукан барысында 1300 эре карага, 1400 койго, 300ге жуук жылкы менен 100 шошкага 2-5 алынбак. Казыркы таңда жумуштун 70% тындырылыпты. Целик сохранения эпизоотического благополучия. Эпизодиялык тұрақтылықты сақтау мақсатында 2023 жылдың басынан бастап барлық белгіленген ветеринариялық іс-шаралар уақытылы жүргізілуде. Ауылдық округте малдардың ауру немесе өлу жағдайлары тіркелген жоқ. Эпизодиялық жағдай тұрақты және әрдайым бақылауда. Қазір дәрігерлер әрі қарадан бруцеллез бен туберкулез аурулары бойынша сынама алады. Кейін алынған қан арнайы зертханаға жіберіледі. Нәтижесі 3 күннен кейін дайын болады. Белгілі бір ауру анықталса, мал карантинге жабылады. Шерсть выстригается. На месте выстрела. Жалпы мал устайтын агайын төрттүлүктү жыл сайын тексертип, кауптуу ауруларга каршы вакцина коюулары керек. Бүгүнкү күнгө дейин облуста 3400 бас малдан сынама алынды. Онун 192-сінде бруцеллез аныкталды. Улар санитарлык жоюуга жиберилип, турган жерлери дезинфекцияланды. Маңызды науқан 42-нің соңына дейін жалғасады. Оны өткізу үшін облыстық бюджеттен 1,4 миллиард теңге бөлінген. Айта кетейік, қазір облыста 14 ветеринарлық станция бар. Алдияр Айтбаев, Камила Кәрім, Вадим Ударисов, МТРК.